енді ретімен мемлекет басшысы қытайдың қазақстандағы елшісін қабылдады чань мен әңгімелесу барысында екі жақты ынтымақтың қарқынды дамып келе жатқанына тоқталды қасым жомарт тоқаев қазақстанның қытаймен барлық бағыт бойынша ықпалдастықты жандандыруға ниетті екенін айтты бұдан бөлек кездесуде сауда ауыл шаруашылығы энергетика жаңа технология көлік және логистика салаларындағы өзара тиімді қатынастарды одан әрі арттыру ода маңызды екенін атап өтті сондай ақ президент ресейдің қазақстандағы елшісі алексей кенді қабылдады мемлекет басшысы ресей президентінің жуырда астанаға жасаған ресми сапары кезіндегі уағдаластықтар туралы әңгімелесті тату көршілік қатынастарды жан жақты нығайтуға бағытталған өзара ұмтылысты тағы да растады